Санжар Мәдиев жауапты ота жасатуға келісім берердің алдында өз қорқынышын әрең женген көрінеді. Дәргердің пышағына әлінген соң актердің өмірі де күрт өзгерген. Бұл жайында ол алғаш рет ревью тілшісіне сұхбат берді. Толығырақ өз айтсын. Жыл басында аяғыма ота жасаттым, қазір бәрі жақсы деген актер желіде тағы бір жаңалығымен бөлісті. Ол Американың Нью-Джерси штатында өткен іс-шарада жыл сайын тек үздіктерге ғана табысталатын спорттық Оскарды иемденген. Бәрі күтпеген жерден болды. Нью-Йоркте түсірілім жалаңында жүрген едім. Продюсерлерім бұл Оскарға менің тиімдемемді жіберген екен. Аз уақытта жауабы шығып, нәтижесінде маған бұйырды. Мәдиев өзі меңгерген шет тілдерінен бөлек қазақшасында жетілдіруді қолға алған. Себебі әртісті тіл білмейсіз деп сынайтындар көп екен. Дегенмен тіл үйренуге келгенде өнер иесінің ішінде белгісіз бір психологиялық кедергі бар көрінеді. Ішімде қандай да бір психологиялық кедергі бардай. Соны жеңу үшін аздаған уақыт керек. Менің сөздік қорым өте жақсы. Сондықтан қазақшаны тез еңсеріп әкетемін деген ойдамын. Таяуда отандық көрерменді көптеген тың жобалармен қуантамын деген актер келешек жоспарларын әзірге жасырын ұстауды жөн көреді. Бірақ Санжар Мәдиевті алдағы уақытта талай кинокартиналар күтіп тұр, дейді өзі.